Әділдік жолы Республикалық қоғамдық бірлестігінің Орал қалалық филиалы бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлеріне арнап баспасөз мәслихатын өткізді. Брифинг барысында филиалдың 6 айда атқарған іс-шаралары туралы жан-жақты мәлімет берілді. Биыл 352 Батыс Қазақстандық әділдік жолының көмегіне жүгінген, 80 өтініштің 28-і оң шешілген. Ұйым сыбайлас жемқорлыққа қарсы жүйелі мониторинг жүргізді. Мемлекеттік сатып алу порталында тиісті заңнаманы бұзудың 33 дерегін анықтаған. 15 тұлға жалпы көлемі 6 миллион жарым теңгеге жуық айыппұл арқалаған. Олардың қатарында облыстық құрылыс басқармасы басшысының орынбасары, аудандық білім бөлімінің басшылары, балабақша меңгерушілері, құрылыс компанияларының жетекшілері мен авторлық қадағалау сарапшылары бар. Анықталған деректердің дені негізсіз шарт жасасу, заңсыз құрылыс және жалақының уақытылы әрі толық көлемде аударылмауына байланысты. Бауыржан Ахметжанның айтуынша, тағы бір өзекті мәселе бар. Қосымша құн салығын толық төлеп жіберу, яғни НДС-қа тіркелмеген мердігерлерге, өнім берушілерге мемлекеттік мекемелердің осы ақшаны аударып жіберу. Бұндай фактор биыл тағы да аударылды. 2 миллион жарым теңгенің фактілері аударылды. Біз сол бойынша барлығына хат жазып, оларды кейін қайтартқыздық. Жартысы 1 миллион 99 мың теңгені сотпен қайтардық, 1 миллион 437 мыңды оларды шартпен қысқартып, олар өздері кейін қарай төлеген болатын. Спикер жергілікті бюджет бөлінісімен атқарылып жатқан іс-шараларды қоғамдық бақылаудың маңыздылығына тоқталды. Салғырттықтың соңы адам өміріне тікелей әсер ететінін айтты. Сәуір айында Зачаган кентіндегі Мұрат Мөңкеұлы көшесінде орналасқан ойын алаңында 7 жасар бала шына шағынан айырылса, екінші бүлдіршіннің де саусағы қаңылтырға қысылған. Әділдік жолы ұйымының атынан облыс прокуратурасына қылмыстық іс қозғау туралы арыз жолданды. Бұл жерде енді тергеушілерге полиция департаментіне сәлем жолдауымыз керек, өйткені 2 ай жарым болды, бұл іс әлі тергелуде, тек қана жақында ғана сараптамасы дайын болды. Қоғамдық бірлестікке еңбек дауына байланысты ұжымдық өтініштер де жиі түседі. Мәселен, Казталов мемлекеттік коммуналдық қазыналық кәсіпорнының қызметкерлері наурыз бен сәуірдің жалақысы уақытылы төленбегенін айтып шағымданған. Ұйымның араласуымен мәселе оң шешілді, ал кәсіпорын директоры әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Әділдік жолы азаматтардың құқықтық сауатын арттыру үшін тегін заң қызметін де ұсынады. Қоғамдық бірлестік арқылы болсын, құқық қорғау органдары арқылы болсын. Ең басты мәселе бұл енді заңның орындалуы. Егер де адамның құқықтары бұзылса, егер де біреуден пара талап етіп отырып, мемлекеттік шенеуніктер әрекетке барып отырса, онда әр азамат жалпы құқық қорғау органдарына болсын, әділдік жолына болсын, басқа да қоғамдық бірлестіктеріне болсын, көмекке жүгінуге құқылы. Спикерлер бюджеттің әр тиыны мақсатты жұмсалу үшін азаматтар тарапынан белсенділік, қырағылық қажет екенін айтып, бірлесе жұмыстануға шақырды. Ернұр Кінәлі, Алмас Әдиетов, Саид Самиғолла, Ақжайық телеарнасы.